Сәлеметсіздер ме? Каналыма қош келдіңіздер. QR кодты бір-ақ минутта оңай әрі тез жасауды көрсетемін. Google'ға кіреміз. Бізге керек ақпаратты тауып аламыз бірінші. Мысалы, маған Абай Құнанбаевтың өлеңдері керек. Өлеңдері деп жазып тауып аламын бірінші. Біріншісіне кіре салайын. Осы жерде міне, жоғары жағында сілтеме тұрады, білім ал kz деп, иә. Осы сілтемені біз копировать етіп аламыз. Тышқанның оң жағын басып, копировать басамыз. Келесі мына жаққа біз ағылшын тіліне аударып, QR код генератор деп осылай жазасыздар. Осының ең алғашқысына кіреміз. Мышканың оң жағын басып, вставить басамыз да, міне, мына жақта создать код деген тұр, соны басасыздар. Мінекей, біздің кодымыз дайын. Осыған жақындатып келіп, тышқанды оң жағын басып, копировать картинку дейміз немесе сохранить картинку как деп рабочий столға сақтап қоюға да болады. Мен копировать етіп, былай вставить ете саламын. Болды, назарларыңызға рахмет. Каналға жазылып қойыңыздар. Тегін пайдалы ақпараттармен бөлісетін боламын.